Ақтауда жүздеген оқушы әлі күнге дейін мектепке бармаған. Оқу программасынан қалып, сенделіп жүр. Себебі оқу жылында пайдалануға берілуі тиіс жайлы мектеп өз жұмысын бастамаған. Ал басқа мектептер орынның жоқтығын алға тартып, балаларды қабылдамай отырған көрінеді. Енді қайтпек керек, өңірдегі тілші тақатып айтып берсін. Осы күнге дейін Шалғайдағы шағын ауданға қатынап оқитын оқушылардың ата-аналары жақын маңайдан мектеп ашылады дегенге қуанып еді. Қуанышы көпке созылмай су сепкендей басылып қалды. Себебі үйдің іргесіндегі оқу орны әлі күнге дейін жұмысын бастамаған. Оқушылардың оқу бағдарламасынан қалғанына 2 апта өтті. Балаларының біліміне алаңдаған ата-аналар жиналып мәселені шешіп беруді талап етуге облыс әкімдігіне барды. Олардың айтуынша мектепке құжат қабылдау әу бастан дұрыс жүргізілмеген. Ал білім ордасының 1-ші қыркүйекте ашылмайтыны 27 тамызда белгілі болыпты. Вот міне бүгін 16-сы, мен балам әлі мектепке барған жоқ. Білім бөліміне звандадық. Білім бөліміне звандадық. Күтіңіз деп айтты. Ал номер 21-ші мектеп қабылдаған жоқ бізді. Орын жоқ деп қабылдаған жоқ. Мен дәл қазір мен балам үйде отыр. Қай мектепке береміз білмейміз. Балам уже қаншама программадан қалып отыр. Барған кезде өзіміз хабарлаймыз, неге келе бересіздер, директор хабарлайды деген сияқты. Құр уәдемен сөзбен бізді нақты шығарып салды. Сол мектептің ашылуын күтіп отырған 400-дей атана ортақ WhatsApp чат ашып, осындай, яғни Маңғыстау әкімдігінің алдындығына жиналуға мәжбүр болдық. Себебі біздің дауысымызды ешкім естіген жоқ. Қалалық білім бөлімдегілер мектеп құрылысын жүргізген мердігер компания құжатты кешіктірді деп отыр. Жауапкершілікті жан жаққа сілтеген жергілікті билік оқушылардың оқу бағдарламасынан қалып жатқанынан хабарсыз болып шықты. Жаңадан іске қосылатын мектебіміз толықтай дайын. Құжаттарды рәсімдеу жұмыстары жүргізілуіне орай біздер объектіге балаларды жібере алмай отырмыз. Мердігер мекемелер уақытылы құжаттар рәсімдемеуіне байланысты жұмыстар кешіктірілуде. Айта кетейік, бұл білім ордасы жайлы мектеп бағдарламасы бойынша 1-ші қыркүйекте қолданысқа берілу керек еді. Енді шенділер оқушылар келесі жұмада жаңа мектептің партасында отырып білім алады деп уәде берді. Жасұлан Мұхан, Мұхағали Нұрдәулет, ТТК 42, Маңғыстау облысы.